Қожа Насырдың тойға баруы. Ертеде Қожа Насыр деген өте ақылды, әділ, әрі өте өжет адам болыпты. Қайда жүрсе де, әдепсіздік әрекеттерді байқаса, сынап жүреді екен. Бірде ол тойға қонақ болып шақырылыпты. Қызыққа көп кісі жиналған екен. Қожа Насырдың үстіндегі киімі ескі болыпты. Сондықтан оны ешкім елемей қойыпты. Оған «Төрге шығыңыз, тамақтан алыңыз» депте ешкім айтпапты. Сөйтіп, ол тойдан үйіне шығып, үйіне барып, жап жаңа жақсы киімін киіп қайта келеді екен. Бұл жолы бәрі басқаша болған екен. Үй иесі де Қожа Насырды құрметпен қарсы алып, төрден орын беріп, «Тамақтан алыңыз» деп ықылас білдіріпті. Бірақ Қожа Насыр ет жемей, табаққа шапанының жеңін малып қойып, «Же, шапаным, же!» деп отыра берген екен. Мұны көрген үй иесі таңырқап, «Оу, қожеке, не істеп отырсыз? Шапан тамақ жейтін беді?» дейді. Сонда Қожа Насыр, «Өзімді емес, киімімді сыйлап кіргізген соң, шапанымды тамақтандырып отырмын» деген екен. Қожа Насырдың бұл әрекеті той иесіне ой салса керек, ұялып, кешірім сұрапты.